Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен дәмді болып шығатын компоттың рецептісін ұсынамын. Банка жауып әуре болмайсыздар. Осылай керек уақытыңызда қайнатып іше берсеңіздер болады. Мен осылай жемістердің барлығын кез келген ыдысқа салып қатырып қоямын. Бірінші суымызды қайнатып аламыз. Сол қайнап тұрған суымызға жемістерді салатын боламыз. Менде алма, алмұрт, желінбей ұзақ тұрып қалған немесе жартылай желінген жемістерді осылай таза жерлерін кесіп алып, пакетке салып, морозилкаға сақтап қоямын. Кез келген уақытта осындай дәмді компотты жасап ішеміз. Одан кейін қара өрікті салдым және қатырылған шиемізді салып жатырмын. Егер сіздерде морозилка болса, банка жаппай осылай жемістердің барлығын қатырып қойсаңыздар болады. Одан кейін мятаны салып жатырмын. Жартыдан кішкене ғана аз лимон салып жатырмын. Егер сіздерде болса, салыңыздар, дәмі, иісі әдемі болып шығатын болады. Оның үстіне 150 грамм қантымызды салдым. Егер сіздер тәтті болғанын қаласаңыздар, көп мөлшерде қант қоссаңыздар болады. Біз тәтті қылып ішкенді ұнатпаймыз, сол үшін мен аз мөлшерде ғана қантты қостым. Бір қайнатып аламыз. Қайнағаннан кейін бетін жауып суытамыз. Суыған компотымызды ыдысымызға құйып аламыз. Сүзгінің көмегімен осылай ыдысымызға құйып аламыз. Жасалуы өте оңай. Кез келген жемістің түрімен жасап ішсеңіздер болады. Дүкеннің согын сатып алмай, осылай үй жағдайында балаларыңызға ұсынсаңыздар болады. Балалар ғана емес, отбасы мүшелеріңіздің барлығына ұнайды деген ойдамын. Жасап көріңіздер. Осылай құйып алған компотымызды холодильникке жібереміз. Салқындатып, немесе ішіне мұз салып ішсеңіздер болады. Салқын күйінде дәмі өте дәмді болады. Ас болсын.